Қазақ тілінде жерін асын жегендей балбырат, жерік асын тапқандай қуанат дейтін сөз тіркестері кездеседі. Бұл тіркестер адамның ерекше қуанған, рахатқа бөленген сәтін білдірсе керек. Келіншектің бойына бала біткен асқа тәбеті шаппай жиі-жиі лоқсып құса берсе, бұл оның жерік болғаным. Осы кезде келіншектің бір тамаққа ықыласы ерекше артса, онда ол жерік асы деп аталады. Ықыласы ауған тағамды жесе, оның ғажайып рахатқа бөленетіні тағы бар. Жерік асы дегеніміз не? Армысыздар, айтұмардың көрермендері, бүгін біз жеріктер туралы сөз қозғаймыз. Бастапқы кезде әрине білінбейді, ол жаңағы адам ағзасына, әйелдің ағзасына бала біткеннен кейін ол да токсикоз деген құбылыс пайда болады. Ол жүрегін дайынып, ешқандай тамаққа тәбетін тартпайды. Тағамды әзірлеу үшін бізге тауық бауыры қажет, қант, жұмыртқа, ұн, алкогольсіз сыра, сұйық май, дәмдеуіштер. Ал кірісейік. Жеріктік бұл жүктіліктің әркімде әрқалай басталады, әр әйелде. Ол әр әйелдің ағзасы әртүрлі болады. Сондықтан кейбіреулерінде көбінде жүктіліктің басынан басталып жатады. Мінекей тойға, мысалы, көйлегіңіздің реңізге сәйкес болып тұрса, қандай керемет. Медицина тілінде жеріктік дегеніміз жүкті әйелдің ағзасында дәрумендер мен минералды заттарға деген қажеттіліктің қалыпты мөлшерден артқанда пайда болатын құбылыс деп аталады екен. Ең қызығы, жерік асын құмарлана жей алмаған, жерігін баса алмаған әйелдің көңілі орна түспейді. Және балалары әл жуас, аурушан кемтар болып тұлу мүмкін екен. Расында солай ма? Студиямызда белгілі журналист Динара Мыңжасарқызы. Қош келдіңіз, Динара. Қош келдіңіз. Біз білеміз, естуімізше сіздің бір қызыңыз және бір ұлыңыз бар. Иә. Жерік болдыңыз ба? Әрине жерік болдым. Бұл жеріктік негізінен әйел затында, ана болу баспалдағында кездесетін құбылыс. Жерік болу енді адамда әртүрлі болатын шығар әйел затында. Мен өзім ең бірінші ол кезде жаспын ғой. Жерік болғанды кейіннен білдім. Мысалы, балықтың есін көрсем, соны жегінге көшеде балықтың суреттері ілініп тұрса, соған жерік болдым да. Бірақ ол кезде мен жаспыз, жаңадан тұрмыс құрдық. Оны енді жеуге қалтамызды жаңа... Қалтаңыз көтерген жоқ? Көтермеген кездер болды. Соны негізі мен іште өзім ойлап жүрдім да, сол балықты жегінге жүргенін сезіп жүрдім, біліп жүрдім. Бірақ соны шынды айтсам алып жемедім сол кезде. Өйткені жаңадан оқу бітірген кезім тұрмыс құрып. Негізінде сол кезде білместік жасаған сияқтын, мен оны басқа бір апайларыма немесе жеңгелеріме айтуым керек етті. Мысалға мен сондайға жерікпін деп, олар менің жерік асымды қандырса, сонда оларға да сауаптан жазылатын еді. Әрі менің жаңа болашақ дүние келетін баламның денсаулығы мықты болар еді. Аллаға шүкір, бірақ ондай шығандай да бір ауру сырқау байқамадым. Алғашқы баланыз. Бірақ негізінде баланың жаңа туғаннан кейін сілекейі жиі аға беруі сол жерік асының қанбауынан деп айтады үлкен кісілер. Солай ма? Ол алғашқы балаңызға, е? Иә, егер сол кезде жерік асыма қанып жесем, тәбетімді жаңа толтырып, мүмкін сілекейі ағып, ақпас еді алдынан. Сосын ана бала енді күндіз-түні алды суланып, жидесінің алды суланып, соны жиі ауыстыруға тура келген кездер болған. Ал екінші қызыңызға? Екінші қызымды... Ол кезде тәжірибе бар, оны білесіз. Арасы қанша жыл? Арасы бір жарым жас. Көп емес екен ғой? Иә. Енді ол кезде шамалы тәжірибе жинақтадым, иә, дұрыс айтасыз. Ол кезде де шамалы жұмыс істеп, өзім жерік асымды сатып алып, жетін жағдайға жеттім. Қызыңызға не нәрсеге жерік болдыңыз? Оған қызға басқаша, ұлға басқаша негізі, иә? Оған негізінен тәттіге жерік болдым. Бәлкім содан да білуге болатын шығар, өмірге қыз ұл келетін. Кейбіреулер
қызға жаңа торт, тәтті тағымдар. Бәліштер, неше түрлі? Кәнчеттер сондайларға жерік болады. Мен де сол тәтті тағымдарға жерік болдым негізінен. Онда бірақ сілекей аққан жоқ, ол жаңа өзіне қажетті дәрумен алды деп ойлайын. Толығымен? Иә. Ал мысалы, кейбір мысалы, тіпті әзіл қалжыңдардың арасында да естіп жатамыз. Екі қабат әйел, жаңағы аяғы ауыр әйел түнде сағат 4-те тұрып, құлпынай жегін кеп тұр деп, қаңтар айында күйеуінің мазасын алады дейді. Сонда міндетті түрде күйеуі сол құлпынайды тауып алып келу керек. Алып келген жағдайда, жоқ, менің енді ұсталған жаңағы сиыр етін жегім келіп тұр деп айтатын бар емес пе? Сізде ондай болған жоқ па? Жұбайыңыздың мазаңызды келтіріп. Ондай әйелдер бар шығар, бірақ дәл олай мазасын алып, анан жегім келеді, мынан жегім келеді деген кезім болған жоқ. Дегенмен енді жегім келген нәрсені сол мезетте жеу керек та негізі. Ал одан кейін басқа нәрсеге тәбетің алып кетуі мүмкін. Мысалы, мен әпкем кәдімгі бөтелкеге керосинді құйып алып, соны иіскеп отыратын. Мысалға, ондай да адамдар бар, кішкене ағзасына жетіспейтін болу керек. Мысалға, ондай қышқылдар ма, нелер. Немесе, жаңағы химиялық элементтер жетіспеуі мүмкін. Ал кейбіреулер сыраға да жерік болатын әйелдерді естіген, мысалға. Иә, сыраға, немесе жаңағы темекінің иісіне. Жалпы осы жеріктіктің неше түрін естіген кезде таң қаласың. Жалпы бірнеше түрі бар, бірнеше миллиондаған түрі бар. Кейде тіпті жаңағы ойға қонымсыз заттарға жерік болатын әйелдер бар. Мысал, сіздердің таныстарыңыздың арасында, құрбыларыңыздың, абысындарыңыздың арасында ондай болған жоқ? Мысалы, бірі сіңілім жаңағы таза балықтың икрасына, олдырығына жерік болғанын білген. Қарасына ма, қызылына ма? Қарасына. Оны енді сатып алу, енді тазасын сатып алу, қазір енді білесі қойсыңыз қымбат. Орын алмастыратын олдырықтар бар, бірақ ол сол дәлі қымбатына жерік болғанын естіген, бірақ бір жақтан тауып жеген сияқты. Баршар тазасын сатылатын жерлер бар бар, енді сол жерден. Сосын жаңағыдай әсіресе қыстың күні жаман деп ойлайын, мысалға жеміс жидектер енді қыста дәрумен аз, немесе Қытайдан алып келген сапасыз жеміс жидектер болады, дегенмен онда дәрумендер аз деп ойлайын. Ал енді мысалы айтып жатыр, баяғыда көне әңгімелерімізге, аңыздарымызға көз жүгіртсек, жаңағыдай аю жүрегін, қасқыр жүрегіне жерік болған деп. Шынымен де сондай болған ба, қалай ойлайсыз? Әлде ол тек қана аңыз ретінде қалыптасқан әңгіме ма? Енді шын мәнінде болған шығар, онда енді адам да әртүрлі болады ғой. Дегенмен сол заманда жаңағы келіні аяғы ауыр болса келінің, оны жаңағы абысындарына, жеңгелеріне бірдеңе білдіртетін болған ғой. Сонда олар білдірмей енесіне немесе жақын үйіндегі абысындарына айтуы мүмкін. Сонда құрсақ шашу деген дәстүр бар қазақта. Құрсақ шашу дәстүрінде барлық туысқандарын жинап, әсіресе әйелдерді. Солар әртүрлі тағамдар алып келген, мысалға, соның ішінен өзің жерік асыңды өзің таңдап білуіңе болады. Мысалға, әртүрлі тағам тұрады, соның ішінен таңдап, мен мынаған жерік бұнау деп. Содан кейін енесі де білет, оның неге жерге екенін. Болашақта сол тағамды көбірек жасап беріп, немесе сатып алып, егі дастарханға қойып қойып. Тамаша. Ал мысалы жеріктік қанша айлықтан басталады? Аяғы ауыр әйелдің қанша айлығынан басталып, қанша айлығына дейін созылуы мүмкін? Сізде мысалы қаншалықты болды? Көп болды ма? Жеріктік ол бастапқы кезде әрине білінбейді. Ол жаңағы адам ағзасына, әйелдің ағзасына бала біткеннен кейін ода токсикоз деген құбылыс пайда болады. Ол жүрегің дайынып, ешқандай тамаққа тәбетін тартпайды. Мысалға, өз басым үйден тамақ ішкенді қаламайым. Үйде майға, ет қуырғанын өзінде жүрегім айнып, жүрегім лоқсып, сондай пайда болады.
ал негізінен көшеден жеген тамақ, немесе құрбыларының үйіне барып жеген жаңа қарапайым рожкидің өзі дәмді болып көрінеді. Сонда кездер болған. Сонда аяғыңыз ауыр кезіңізде құрбыларыңыздың үйіне асханалардан шықпадыңыз. Даладан, сырттан жегенді жақсы көремін. Ал енді үйде жаңағыдай жүрегім айнып, іштен істеуге. Бәлкім майдың иісі болар, қуырылған майдың иісі тамақ жасап. Біреулер ет жақпайды, мысалға мен еттің қуырылып жатқанын, мысалы, көргеннен өзім біртүрлі сезінетін, жүрегім айнып. Динара, шынымен де қаншама қазір аяғы ауыр келіншектер бар. Мүмкін олардың ең бірінші жаңағы жүктілігі болар, білмей жатқан кезеңдері бар. Осы жеріктік дегеніміз шынымен де жалпы болашақта баланың өміріне үлкен септігін тигізетін мәселенің бірі. Қандай кеңес бересіз қасындағы жүрген құрбыларына, абысындарына, енелеріне, жұбайларына тіпті осы жеріктігін басу міндетті түрде қажет па? Айта кетсеңіз. Негізі жүктілік кезінде жаңа кезгеген әйел бір өзі бір тәбеті алып тұрған ас болады. Соны жанында жолдасы немесе үйінде енесі сезе қою керек деп ойлаймын. Айтқан сол дер кезінде әкеп беріп жерін қандырса, ол жаңа баланың болашақта денсаулығына да өте зор ықпал етеді. Оның кейбірде естіп жатам, осы бала жерік асына қанбаса, жаңандай, мысалы, кальций жетіспеушілік, темір жетіспеушілік, сол ананың бойында болса, ол балаға да солай беріледі деген. Мысалы, қан аздық аурулар. Мысалы, анадан дені сау ұрпақ өмірге келеді ғой. Сол сияқты жаңа ең бірінші осы қазір біздің медицинада қан аздық ауруы белең алып тұр. Ол жаңағыдай сол дәрумендердің жетіспеушілігінен шығар. Ең бірінші ана өзін өмірге ұрпаға келетін болғандықтан денсаулығына үлкен мән беріп дәрумендерді толық емделіп алу керек. Иә, алдын ала толық емдік курстан өтіп, одан кейін ұрпаға келуге дайын болу керек. Тамаша. Динара, сізге көп-көп рахмет. Студиямызға келіп, шынымен де осындай белең тақырыпқа әңгіме қозғағаныңыз үшін көп-көп рахмет. Қонағымыздың әңгімесіне қарағанда, жүкті әйелдің жерік асын жеуі құрсақтағы сәбидің денсаулығы үшін өте пайдалы. Егер халық дананлығына сенсек, сәбилердің аузынан сілекейінің ағуы анасының жүкті кезінде жерік асын жемеуінен болады. Әжелеріміз әйел іштегі баласының көзі бітерде жерік болады деп айтады. Мұның бәрін нақтылап айтып беретін маманымыз қазір бізде қонақ болмақ. Оған дейін Оспан мырзамен бірге дәмді ас әзірлейік. Кезек ас мәзір айдарында. Сәлеметсіз бе, Оспан? Саламатсыз ба, Зарина? Бүгін біз не жасаймыз, не дайындаймыз? Бүгін біз көрермендерге ұсынатын ол кілярдағы тауық бауыры. Тамаша. Ол тағамды әзірлеу үшін бізге тауық бауыры қажет, қант, жұмыртқа, ұн, алкогольсіз сыра және сұйық май дәмдеуіштер. Ал кірісейік. Бірінші кілярды бастаймыз. Сіз мұнда жұмыртқан сарысы мен ағын ажырата беріңіз. Ағын мұнда сарысынан да салыңыз. Ал мен кілярды пирамызды құямыз. Бір стақан жетеді ғой. Енді мұнда біз алған бауырымызға бір стақан жетеді. Оған бұрда тұз саламыз. Қант себеміз. Бұдан сарсын беріп берсеңіз. Сарсын? Сарсын мұнда қосып береміз. Бұдан дұрыстап бір араластырып аламыз. Араластырып, енді араластырып тұрып, аздап ұн қосамыз.
тәрізді осылай қоюлап. Қаймақ тәрізді қып істейміз, иә? Тұздағанда, бұрыштағанда оны көбірек тұздап бұрыштауға жет па? Енді дәміне. Ет болғаннан кейін нені көбірек болған дұрыс? Анда бұқпат. Майды қойып қыздыра берейін. Бүлік атластырып кетіп алғаннан кейін, осы көбіктенен кейін, оны кілерге бүлік ең артынан қосамыз да, біраз миксермен емес, қасықпен араластырсақ болады осы. Сонда осы ағуызымыз жаңағыда жеңілдетеді, иә, қиярымызды. Жеңілдетеді, мынаны өзің байқағанда міне қиярымызға аштық қосқандай көтеріле бастады. Көтеріле бастады, иә. Сен майымыз қызып аласаң дейін. Қора береміз. Сіз әдеттегідей біздің бауырымызды бұрыштадыңыз. Бұрыштап, тұздап. Тұздап қойдыңыз. Бір сәл тұз қостым, бұрыш қосып араласып қойдым. Енді. Ал енді. Бауырымызды алдына кілерге саламыз, да? Қуырамыз. Қуырамыз. Сіз қуыра беріңіз, мен аударып тұра берейін. Әдеттегіде енді айта кететін тағы да жәйт, бауырыңызды тоңазытқыштан шығарып алыңыз. Өйткені май көп. Майдың ішінде жаңадан тоңазытқыштан шыққан бауыр еретті суы, өздеріңіз білесіздер, майды атқылайды. Оспан Мұрза, енді осы кіляр қызарған кезде, яғни ішіндегі біздің бауырымызды пісті деген сөз бі? Ие. Өйткені бауыр тауықтық болсын, даже ірі малдық болса, бауыр ең тез даярлатын ет ол бауыр. Және де осы айта кететін тағы да бір жайт бар. Қаны төмен адамдар, қан жаңағы түйіршіктер дейміз, гемоглобин дейміз, яғни. Сол адамдарға бауыр етін жеген абзал.
сүзіп алған кезде мына қағаз майлықтың үстіне салсақ, артық майын сорып алады. Мінекей, құрметті көрермендер, біздің клярдағы тауық бауыр етіміз дайын болды. Әдеттегідей шыны керек өте тойымды тағам, бұны тіске басар ретінде де қоюға болады. Ыстық тағам ретінде де қоюға болады. Еркілеріңіз, өздеріңізде ең бастысы жасап көріңіздер. Көңілдеріңізден қалай шығады екен. Және де туысқандарыңызды, жақындарыңызды осындай тәтті тағаммен қуантқанға не жетсін. Әдеттегіде бізбен бірге болған Оспан Қайырханов. Сізге көп-көп рахмет. Астарыңыз дәмді болсын. Жас келіншектің асқа тәбеті шаппай, жей-жей лоқысып, құсып жүрген байқаса, оны қазақтар жерік болу деп атайтын айттық. Келінің аяғы ауыр екен сезген енесі, ауыл әйелдерін шақырып құрсақ шашу тойын жасайды. Мұның бәрі қазақта ежелден бар дәстүрлер. Сонымен жерік асу туралы белгілі маманымыз қандай пікірде? Оны біздің қонағымыздан сұрап көрейік. Студиямызда қонақта белгілі маман гинеколог Бағиля Бексұлтанқызы. Қош келдіңіз, Бағиля ханым. Бүгін енді жеріктік туралы сөйлесіп жатырмыз. Шынымен де осы жерік болу мәселесі болашақ баланың денсаулығына тигізер әсері мол ма? Бұл негізі жеріктік дегеніміз біздің медицинада жалпы атауы токсикоз деп аталады. Бұл токсикозды жаңағы жүктіліктің басынан бастап байқалатын белгілер бұлар. Жаңағы әлсіздік болуы мүмкін, жүрек айну, құсуы, бас айналу, немесе жаңағындай белгілі бір тамаққа деген тәбетінің ашылуы. Болмаса жаңағындай балаға қажетті тағамдарды, керек тағамдарға емес, керісінше зиянды тамақтарға тәбет ашылуы мүмкін. Жаңағы жеріктік жаңа айтып отырсыздар ғой. Темекінің иісіне жерік болуы мүмкін, немесе жаңағы алкогольдік заттарға жерік болуы мүмкін. Бұл балаға өте зиян, бірақ бұл табиғаттың жаңағы сұранысы. Сұранысы, иә. Сонда не істеуіміз керек, мысалы, темекіге жерік болған жағдайда? Бұл рұқсат беру қажет пе? Негізінде жеріктік дегеніміз бұл өте ауыр, жаңа токсикоздың ауыр түрлеріне байланысты ол дәрігерге келіп көрінеді, оны біз емдейміз. Токсикозды. Оларға керекті қандай тамақтардан бас тарту керек, қандай тағамдар жеу керек. Оны айтамыз, бірақ оны әйелдер көбінде өздерінің жаңа жеріктік қажеттіліктеріне байланысты бас тартады. Оны біз айтқанымен. Жан таңертең тұрған кезде, әсіресе тұрған кезде көбінде жаңа бас айналу, құсу, лоқсу ондай шағымдарымен келеді. Яғни жаңа әйел таңертең тұрғанда төсектен ұйқыдан тұрмай тұрып, қасына крекер печеньесін немесе нан қойып қою керек. Өйткені әйел ұйқыдан тұрғанда глюкоза мөлшерінің төмен түсіп кеткендігінен әйелде жаңағындай белгілер пайда болуы мүмкін. Сондықтан таңертең тұрмай, төсектен тұрмай жатып, алдымен су ішіп, жаңағы печеньені жеу керек. Яғни не болмаса тәтті жаңағы шырын ішу керек, болмаса чай ішу керек. Содан кейін ақырын орнынан тұрып таза ауаға шығуға болады. Немесе жылы ванна қабылдауға болады. Сөйтіп өзінің жаңағы белгілерін азайтуға болады. Өз-өзіне көмектесуге болады. Тіпті болмаған жағдайда дәрігердің көмегіне жүгінеді олар. Біз жаңағыдай әртүрлі препараттармен әйелді емдейміз. Өзіміздің емханамызға келеді. Бұл жаңағы әйелдің, жүкті әйелдердің калорияға деген қажеттілігі жүкті емес адамдардың қажеттілігінен өзгеше. Яғни жай адамдар күніне 2000 калория тамаққа мұқтаж болса, жүкті әйелдер 2500-2800 калорияға мұқтаж болады. Сондықтан олар өте құнарлы тамақтар жеу керек, жаңағы көбінде етті тамақтар, балық өнімдерін көп жеу керек, жаңа бұршақ өнімдерін жеу керек, сүтті тамақтар, сүзбе, сүт, ірімшік деген тамақтарды, яғни құрамында кальций бар тамақтар көп жеу керек. Сонымен қатар
майлы тамақтардан бас тартқаны жөн, немесе қуырылған тамақтардан, ашшы заттардан бас тартқаны жөн. Жаңағы айтып отырмыз ғой, ішімдік заттардан, немесе алкоголь, ой, темекі, никотин бар заттардан бас тартқаны жөн. Өйткені ол балаға өте зиян. Бұл жаңағы жеріктік дегеніміз, баланың иммунитетін, бұл токсикоз деген негізі медицинада дәлелденбеген зат осы уақытқа дейін себебі білінбеді. Не үшін болады? Себебі табылмаған зат. Не үшін? Сондықтан оның тек қана жаңағында белгілерін емдеумен ғана шектелеміз. Бұл жаңағы баланың иммунитетін қорғау үшін қажетті заттарды әйел өзіне қабылдау керек. Сол үшін жаңағы қажеттілікті болдыратын да тамақтар. Сол тамақтарды қолданады. Ал енді мысалы келетін болсақ, жеріктік болмайтын мысалы әйелдер бар ма? Токсикозы жоқ әйелдер? Бар, бірақ қазір сиреп кетті. Көбінде токсикозы бар әйелдер өте көп кездеседі. Сіз жаңа айтып жатырсыз, я шынымен де шылымнан, алкогольдықтан жаңағыдай алшақ болу керек. Әрине оны барлығы біледі, шынымен де оның адам ағзасына бір зиян екенін. Жалпы болашақ баланың ағзасына өте зиян екен. Бірақ енді қалып тұрса не істейміз? Бергіземіз бар, сәл-пәл мөлшермен беруге бола ма жалпы? Негізінде медицинада никотиннан вообще аулақ болған дұрыс. Тіпті жаңағы темекі шылымын тартып отырған адамның жанында отыруға да рұқсат берілмейді. Бірақ айтып отырмын ғой жаңа кейбір әйелдерге қанша айтсаң да көнбейді. Иә. Не жарайды деп кететін сияқты да уже артынан келесі қабылдауға келген кезде басқаша жасайды. Ол енді өзінің әрбір ағзаның өзіне қажеттілігін орындап жатқандары шығар деп ойлаймын енді. Бірақ сонда да кішкене бас тартып, өзін көңілін басқа затқа аулауға тырысу керек деп ойлаймын. Ал енді шынымен де осы дәрігерлердің арасында осындай әңгіме пайда болып жатыр. Токсикоз не үшін болады дейді? Әйелдердің ағзасында сол қажетті дәрумендердің жоқтығы. Сондықтан мысалы никотин делік. Адамның ағзасында, яғни никотиннің бір мөлшерінің жоқтығы. Сондықтан болар ол темекінің иісіне, жалпы темекіге әуес болған. Немесе балық делік, йод тапшылығы, сонда сияқты мысалы кальций делік, топырақты біреулер жақсы көреді. Кальцийдің тапшылығынан болар, өзінің ағзасын, баланың ағзасын екі есе толықтырғысы кеп, осында нәрсеге жерік болады. Сол қаншалықты рас? Кездеседі ондай әйелдер. Бірақ көп кездеспейді болады әйелдер. Не болмаса жаңағы жүктілікке дейін шылым тартқан әйелдер болса, ол жүктілік кезінде болады менде, жүктілік кезінде де ол шылымнан бас тарта алмай, сол ортасына дейін болса да тартатын әйелдер болады. Ол өте зиян деп ойлаймын енді, бірақ қанша біз айтып жатсақ та ол өзінің жаңағы өзі қажет етіп тұрғаннан кейін тартатын болу керек, бірақ мен әйелдерге өзімнің айтатын кеңесім ондай заттан бойын аулақ ұстау керек. Егер баланың денсаулығы жақсы болсын десе, баланың иммунитеті жақсы болсын десе, жақсы сау бала туылу керек болса, жаңағындай тек қана дұрыс тағамдану керек, жаңағы калориясы бар, жеміс-жидектер көп қолдану керек, жаңағы жүктілік кезінде көбінде жеміс-жидекке жерік болып жатады, ол өте жақсы жағдай. Өйткені жеміс-жидектерде өте витаминнің көп түрі бар. Сондықтан сол жеміс-жидекті көп қолдану керек. Жанды зиянды заттардан бойын аулақ ұстау керек деп өзім ойлаймын. Ал енді мысалы жеріктік қашан басталады және қашан аяқталады заң бойынша? Жеріктік бұл жүктіліктің әркімде әрқалай басталады, әр әйелде. Ол әр әйелдің ағзасы әртүрлі болады. Сондықтан кейбіреулерінде көбінде жүктіліктің басынан басталып жатады. Қалай жүктілі екенін білісімен солай басталып жатады. Кейбіреуінде бір айдан кейін басталып жатады. Кейбіреуінде бір 5 айға дейін созылып жататын жеріктік болып жатады. Болмаса негізінде осы 3 ай, бірінші жүктіліктің бірінші жартысы дейміз ғой. Сол жүктіліктің бірінші жартысында баланың ағзасы дамып келе жатқан уақытта сол кезде көбінде осы жеріктік болады.
сол жаңа баланың ағзасының дамуына қажетті заттар алып жеу үшін осы жеріктік болады. Одан кейінде болып жатады, но алдындағындай өте жиі кездеспейді. Бірақ сәл бәсеңдейді. Бәсеңдейді. Ал енді жүктілікке дайындалып жүрген әйелдерге арнайы осы дәрумендер комплексі бар ма? Ағзасын дайындайтын, ешқандай жаңағы токсикозға қарсы, мысалы, болашақта жүкті болған жағдайда өзінің ағзасын көптеген дәрумендерге толтыратын комплекстер. Дәрумендер өте көп қазір. Сондықтан біз жүктілікті жоспарлап келген әйелдерге біріншіден жаңағы дәрумендер, поливитамины дейміз, дәрумендер береміз, және фолий қышқылын береміз. Өйткені кейін жүктілікте баланың дамуына жақсы болу керек. Сондықтан қосымша егер тағы бір жерлер ауыратын әйелдер болса, оны міндетті түрде емдеу керек. Емделіп, жолдасын емдеп, өзі емделіп, жаңында иммунитетін көтеріп, иммунитеті жақсы әйелдерде ауру да аз кездеседі. Жүктілік кезінде негізі көбінде әйелдердің иммунитеті төмендейді. Сондықтан да әйелдердің қай жері әлсіз келеді, сол жерінің ауруы шығуы мүмкін. Сондықтан алдында қандай жаңағы созылмалы аурулары бар, оны емдеу керек. Әсіресе жаңа асқазан ауыратын әйелдерде жаңағы токсикоз деген көбірек болу мүмкін, қаттырақ болу мүмкін. Сондықтан сол бір ем жүргізілу керек те, содан кейін барып бала жоспарлауға болады деп өзім ойлаймын. Ал енді осы жеріктікке қарап болашақ баланың жынысын анықтау мүмкін бе? Мысалы, тәттіге жерік болса, немесе тұщыға, ол қыз деп өліп жатамыз ғой. Жоқ, олай, ондай зат. Қате ойма, ол қате пікір. Қате пікір, иә, ол өйткені тәттіге жерік болып, басқа ашыға жерік мүмкін, ашыға жерік болып, или басқасы толуы мүмкін деген сияқты. Ондай, ол дәлелденбеген нәрсе негізі. Жай халықтың арасында жүрген сондай сыбыстар. Сыбыстар. Көп-көп рахмет сізге студиямызға келіп, шынымен де бізге және болашақ аналарға керекті кеңес айтқаныңыз үшін көп-көп рахмет. Ауылдағы тәжірибелі әйелдер келінің бойындағы өзгерісті бірден байқайды. Олар келінің құрсағы ақ айранға толыпты, ақ алғысты болыпты деп тұспалмен енесіне жеткізеді екен. Бұл емреуінен ене келінің бойына бала біткенін бірден байқайды. Келінді атамыздың әруағы біліп қолдап жүрсін деген ырыммен ауылдағы үлкен үйдің он керегесіне ақ орамал таңып қояды. Бұл керегеге орамал таңу ырымы деп аталады. Бұл ақ орамалдан ақ ел жұрт келінің аяғы ауыр екен сезеді екен. Ал біз кезекті зергерлерімізге берейік. Кезек қолөнер айдарында. Арнамыздан алыстамаңыздар. Саламатсыз ба, Назым? Саламатсыз ба. Бүгін қолөнер айдарында не жасаймыз? Бүгін біз деген көбелек жасаймыз. Көбелек? Иә. Ол көбелек не істейміз? Ол көбелекті біз деген интерьерді әшекелеу үшін қолдануға болады, және өзіміздің абадоққа тақса болады. Аксессуар ретінде. Иә. Тамаша, ол үшін бізге не қажет? Ол үшін бізге осындай баклажка қажет. Пластикалық бөтелке. Иә. Сон кейін моншақтар, және осындай ақ шілтер мата. Тамаша, бастайық. Біз деген басында осындай баклажканы аламыз, басын арттығын қазір кесіп тастайық. Көп емес қажет, е, бізге? Көп емес, осындай бүгіліп тұрған жерін ғана аламыз. Енді соған көбелектің жартылай сүйретін сызып қоямыз. Сызып қоямыз да осыны кесіп аламыз. Міне, сыздық. Кескен кезде алдын ала бір жақ шетін кесіп аламыз. Тамаша. Сонда ол көбелек сияқты өзі де жаңағы ұшып тұрады. Иә, өзінде пішіні осы бөтелкеге жақсы кеп тұрады да. Міне, бір жартысын кесіп алдық, енді бүгеміз.
Бүгін тура осытып, екінші жартысын кесіп аламыз. Тамаша. Қолдарыңыз кесіп алмаңыздар. Бөтелге өте құштары шүкір кіріп кетеді. Міне. Енді бізде осындай көбелек дайын болды. Пайда болды. Енді көбелектің екі қанат жағын, осы екі жақтарын біз деген қарсы бүгіп аламыз. Міне, өстіп бүгіп. Осын байды, я, пластика? Осын байды, күшті бүгілек. Міне, көбелек пайда болды. Келесі біз деген осында шілтер матан аламыз. Осы көбелектің үстіне желіндеп жапсырамыз. Содан кейін артығын кесіп тастап, көбелектің өзінің пішін келтіреміз. Енді біз желіндеп артық шілтерін кесіп тастадық. Енді бізде осындай әппақ әдемі ғана көбелек пайда болды. Енді осы көбелекті біз әдемлейміз, моншақ тағамыз. Безендіреміз. Мінеке менің алдымда талай-талай жылтырақ моншақтар тұр. Осының қайсысын пайдаланамыз, маржан тастар бар, кереметтей. Осы бөтелкеден біз және мұртын жасаймыз. Енді бұны безендіреміз. Біріншіден мұртын жапсырып аламыз. Енді мұны әдемі шілтерін қалаған жағымызға сәндеп тұратын, осында сәндеп тұратындай қолып жапсырып тастаймыз. Шілтердің өзінің шашақтары бар. Сол шашақтары қанатының бір әшекей сияқты болып тұрады. Артығын кесіп тастаймыз. Сонда бізде осындай нәзік көбелек пайда болады. Тамаша. Өте әдемі шыны керек. Өстіп жапсырып біттік. Енді бұл жерге тас қана қалды жапсыруға. Біз енді көбелегіміз ақ болғасын, ақ маржан қолданам. Желім жаққан жерге. Өстіп жапсырып тастаймыз. Сіз жапсыра беріңіз, Арина. Шын мен де бұны кезгелген көйлекке де тағуға болады. Кезгелген жаңағы бастың аксессуар ретінде де тағуға болады. Өзің үшін айтып кеттіңіз. Енді денесін, ортасына біз енді майда моншақ қолданамыз. Ол жерге желімді аямай жағайық. Денесіне жақын соң осы моншағымызды жайғаны себе саламыз. Көбелек болғаннан кейін көбелек өздеріңіз білесіздер. Түстері қанық, сондай әртүрлі көңілді қуантатын түстер болады. Әрине де бұның бір қанатын бір түспенен, екінші қанатын екінші түспенен жасасаңыз тіпті керемет болар еді. Ал егер классикалық түрде біз сияқты қаласаңыз, онда маржан тастарды, жылтырақ тастарды қолданғаныңыз жөн болар. Осы маржан тастардың ортасына да біз бисерді жапсырамыз. Енді артқы қанаттарына да ұмытпайық. Сонда көбелегіңіз жайғана ағы емес. Кішкене болса да бір түрлі түсті болып тұрады. Бітті. Тамаша. Мінеке, құрметті көрермен, осында керемет біздің көбелегіміз.
аксессуарымыз дайын болды. Шынымен де оны қайда тағам десеңіздер, оны мысалы үлгіш ретінде қолдансақ назым. Қандай керемет, немесе басқа тағатын аксессуар ретінде. Мінекей тойға, мысалы көлігіңіздің реңізге сәйкес болып тұрса, қандай керемет. Мінекей өзіңіздің көңіліңізге шаттық сыйлайтын керемет аксессуарымыз дайын болды. Назым, сізге көп-көп рахмет. Рахмет. Жолбарыстың жүрегіне, аюдың етіне, бүркіттің миына жерік болған әйелдерден болашақ алып батырлар, ерен ойшылдар туатындығы туралы көптеген аңыздар ел ішінде жиі айтылып жатады. Шоқан Уәлихановтың анасы Шоқанды көтергенде бүркіттің жүрегіне жерік болған деседі. Анасының құрсағында жатып ақ, жүректі де білекті ұлдар туылатын қазақ жерік асына қарап болшаса керек. Ал біз сіздермен қоштасамыз. Айтұмарда келесі жүздескенше аман сау болыңыздар.